Менің аты жөнім амангелді тоғжан еркебұланқызы. Мен Қарағанды облысы Жаңарқа ауданы Сәкен Сейфуллин ауылының ынтымақ жалпы орта білім беретін мектебінің тоғызыншы сынып оқушысымын. Менің жанұямда жеті адам бар. Анам, әкем, әжем, екі сіңілім және бір әпкем бар. Бұл менің жұмыс орным. Мен аудандық эдуробот байқауының екі дүркін жеңімпазымын. Және де халықаралық Рабаланд байқауының екі дүркін чемпионымын. Бұл менің Рабаланд 2020 фестиваліне жасап жатқан агроинженерия проектім. Ал енді мен сіздерді өзім отбасыммен таныстыра кетсем. Бұл менің әжем, және менің екі сіңілім. Бұл менің әжемнің шеберханасы. Мен мына бос уақытымда қарап отырмаймын. Мына көрпе жастық деген, мына жерде, мына жастықтарды, мына көрпелерді деген құрақ құраймын. Мына екі балаларыма бәріне қолынан келген өнерлерін үйретемін. Мінекей бас киім тігеді, қазір өздері қолдарыменен ана бастарына келгенде күсіне дейін өздері тағады. Мынадай шаш балалар тігеді мына балаларым. Өзімде мынадай әртүрлі немен не тігеміз, мынадай желетке тігеміз фетрлардан. Қарап отырмай осындай осындай өнерлерімді үйретіп жатырмын балаларыма. Ал енді мен сіздерге өзімнің әкемді таныстыра кетсем. Бұл менің әкем. Және менің әкемнің шеберханасы. Мен қазіргі таңда әртүрлі станоктар жасаудамын. Бұл жаңағы бұрғылау станогы, серверный станок. Және де настольная болгарка. Қазіргі жасап жатқан станогы. Ол мынандай станок, шлифовальный станок. Бұл қабырғаға бекиді. Бұл менің анам. Менің анам бау-бақша істерімен айналысады. Ал енді мен сіздерді әпкеммен таныстырамын. Бұл менің әпкем. Менің әпкем ОБТ-ға дайындалып жатыр. Алла бұйыртса, алтын белгі үміткері. Міне, менің отбасым осындай. Менің әжем мен екі сіңілім тігін істерімен айналысады. Әкем өзінің шеберханасында станоктар жасайды. Ал анам бау-бақша істерімен айналысады. Әпкем ЕНТ-ға дайындалып жатыр. Міне, менің отбасым осындай.